Әйелдер ай, әйелдер ай, қандайсың? Әдемі боп кетіпсің ғой әр қайсың. Біреу жеріп тұрса дағы қалмайсың, біреу сүйіп тұрса дағы бармайсың. Әйелдер ай, әйелдер ай, әй! Жақсы әйел, теңі жоқ жолдасың, түбі жоқ сырласың дейді біздің халқымыз. Үйде 40 еркек толтыра алмайды, үйде 40 еркек толтыра алмайды дейді. Бір әйел толтырады деген сөз бар екен. Ассалаумағалейкум, түнгі хабар! Дәл бүгін тікелей эфирдеміз, әдеттегідей бір жақсы тақырыпты бірге талқылайтын боламыз. Кер байланыстың барлығы жұмыс жасап тұр. Хабарласыңыздар, бүгінгі тақырыбымыз... Әйелдер ай! Әйелдер ай! Қандайсың! Қандайсың! Деп аталады. Бүгін көктем мерекесі. Халықаралық әйелдер күні. Аналар күні. Құтты болсын! Бүгін әйелдердің мерекесі әлемнің түкпір-түкпірінде тойланып жатыр. Енді бізде қалыс қалмайық деп, осы бүгін тақырыпты да арнайы осыған орай таңдадық. Бірге талқылайық деп. Ендеше, біз бастаймыз! Вот, смотрите, а? Какая сегодня Карина красивая такая. Неге күнде осылай киім келмейсің сен? Неге келмеске? Неге келмеске? Неге соны жасамасқа? Қой, ятпад. Чтоб не выделяться дейді. Ерекше болып қой, я көр. Бірақ алмасты қарашы, алмас. Бәрібір Ернар Айдар неге киіп жүр? Костюм киіп кетіп қой. Ішінде бірдеңе бар ма? Балық аулайтын бірдеңе ма? Карина айтпақшы, ерекше болмай не, бірақ әйел заты әрқашанда ерекше. Қанша ер азамат тұрса ортасында, бір әйел тұрса, ол жерде мейірімділік, нәзіктік, сол ортада бір тыныштықтың белгісі. Бабаларымыз қыз бала дүниеге көп тулатын болса, дүниеге көп келетін болса, онда ол жыл бейбітшілікке деп балаған екен. Тыныштық әлемде тыныштық көп болады деп балаған екен. Сондықтан да әйел заты, аналар, қыз келіншектер бұл гүлмен, нәзіктікпен, мейірімділік, махаббаттықпен және ең бастысы тыныштықпен пара-пар теңбе-тең келеді, былай қарасаң. Бүгін енді әйелдер жайлы қозғаймыз әңгіменің бәрін. Әзілдер де әйелдер жайлы болады. Ренжімеңіздер, әзіл деп қабылдаңыздар. Сондықтан бүгін әйел деген кім өзі? Олардың табиғаты қандай? Психологиясы қандай? Ерекшелігі қандай? Қандай жаратылыс? Сүтқоректі... Амына басқа ғой. Қазақ әйел дегеніміз кім? Ол батырлығы көрініп тұратын. Баяғы патшайымыз, сақ патшайымы, Томиристен бастап, Әлиямен мәншігі бар. Одан бері Ләззатпен Сәбираға дейін қазақ әйелінің батырлары бар. Барлығын өр қошеме тұрып қойық. Бірінші біздің көрерменіміз Қызылорда қаласынан хабарласып тұр екен ме дейір. Алло? Алло? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Түнгі хабар сізді тыңдап отырмыз. Тікелей эфирдесіз. Мерекеңіз бен? Рахмет, рахмет. Мереке қалай өтіп жатыр? Өте тамаша. Қанша таптыңыз? Қандай сыйлық алдыңыз? Бұйырғаны. Ой, енді айтыңызшы, бізге қызық болып тұр. Мен біреудің ақшасын есептеген жақсы көремін. Біреудің дүниесін. Не берді? Гүл? Гүл, аха. Басқа да сыйлықтар. Аха. Айтылмайтын. Көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша. Ай, бәрекелді. Тек бүгін ба көңіл күй тамаша, негізінде әрбір күніңіз тамаша ма? Барлық күн тамаша. Оның ең себебі бар ғой енді, е? Бүгін қызымның туылған күні еді. Өте қызғалтағым бар. Қанша жасқа толып жатыр? 17 жасқа толып жатыр. Үлкені ме үйдің? Үшінші, үш қыз, бір ұл үш қыз. Бір ұл үш қыз, е? Тура мен сияқты екен, менде де үш қыз бір ұл. Құтты болсын, қызыңыздың есімі кім?
Didar ata. Тура 8-ші наурызда туған күні, иә? Тура 8-ші мартта қазір 10-ға 10 минут қалғанда тай қоласа деп отырмыз 17 жылдан бұрын. Қосатқанда толғатып отырмын десеңші. Құтты болсын. Ден сау болсын. Иә, Дидар қызыңыздың туған күні ден сау болсын. Аман болсын. Ата-анасының көз қуанышы, жүрек жұбанышы болсын дейміз. Анаға, әкеге одан асқан бақыт жоқ деп ойлаймын. Аман болыңыздар. Дидар, құтты болсын туған күнің. Аман бол. Рахмет сізге. Сәлем айтыңыз үйіңізге, отбасыңызға. 8 мартта, осы 8 наурызда аналардың мерекесінде баяда бала күнімізде отырыстар жасап, сыйлықтар сыйлап, ең алғаш осы бізге мектепте 4-ші класта қателеспесем 4 па? Я 3-ші класта ғой деп. Ең алғаш сыйлық сыйлап мұғалімімз қыздарға сыйлық беретін болып пластилинмен бір андай кесіп альбом жасайтын еді ғой онда. Цветной бумага дейді. Түрлі түсті қағаздар. Сондай сыйлайтын болып сен анаған сыйлайсың, сен анаған сыйлайсың. Мектепте бәрі енді бір сұлу қызға таласады ғой, маған сыйлайын. Бірінші сыйлық сыйлау ғой сол кезде 8-ші наурызға. Алғаш сыйлық сыйлауымыз есімде. Одан кейін отырыстар жасап, мен кластасым Қанат пен Серпердің деген кластасым бар. Бір 6-сы, 7-сі туған күндері. Соны 8-ші мартта бәрін соның үйінде өткізетінбіз ғой, екеуінің үйінде. Бір жыл Серпердің үйінде, бір жыл Қанаттың үйінде. Еркектер болып па? Жоқ, 8-ші мартта қыздарға, қыздарға отырыс жасаған солай құтылып кететінбіз да. Мәке, сіздің мектепте екі қыз оқыған жоқ па деген ғой, тек қана қалған еркектер емес пе? Жоқ, бізде керісінше балалар аз болды. 11 қыз болды. 11 қыз. 11 қыз болды. Балалар өзіміз бесеу ақ болдық. Индира деген, Индира деген кластасыңыз болған жоқ па? Индира Мира деген кластасым. Индира деген бе? Алматы қаласынан Индира хабарласып отыр екен бізге. Алло? Алло. Индира ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Мереке қалай өтіп жатыр? Жақсы, рахмет. Күшті. Мерекеңізбен сыйлық алып жатсыз ба? Иә, күшті-күшті подаркалар алып жатырмын. Да, қандай? Секрет. Секретін подарка дейді. Секірмесінші. Құтты болсын мерекеңіз. Рахмет. Аман болыңыз, көктемде құлпырып жүре беріңіз. Рахмет. Иә, енді бүгінгі тақырып әйелдер ай, әйелдер ай қандайсың деген тақырып. Сіз қандайсыз? Мен өте керемет жанмын ғой. Мама. Өзіңіз күліп қойдыңыз ба жата десе? Мотивациядан қаншадан беріп жатсыз? Жоқ, бүгін мереке ғой, енді сол настроениемді көтеріп күшті отырмын. Иә, әзілдеп отырмыз ғой. Басқа күнде де күшті болсын көңіл күйіңіз. Рахмет, иә, күнде солай болады негізінде. Иә. Әпкеңіздің туған күні қалай өтіп жатыр? Бәрін білемін деймін әке мен. Иә, мен сол әпкемнің туған күні, мен қазір айтып отырмын сіздер. Тура бүгін туған күні. Әпкеңіз қайда? Әпкем осы Алматы облысы фабричныйда тұрады, Қазақстан жақта туған күнін тойлатып жатыр. Сіз қайдасыз? Мен Алматыда. Мен бәрін білуім керек. Ал құттықтаңыз онда әпкеңізді бүкіл қазақ елінің алдында. Сіздер құттықтап жіберсеңіздер. 500 теңге болады десең. Есімін айтып қойсаңыз. Сосын мен жібере салармын. Қазір айтсаң. Есімін айтып қойыңыз. Лунара. Лунара. Иә. Айнара ғой қазақша айтқанда. 18 жасына толыватыр. Мә, құтты болсын. Лунара, 18 жас туған күнің бүгінгі мерекемен тұспа түс келген құтты болсын. Жекеменшік мерекең құтты болсын. Денің сау болсын. Ауырма, Алла тілі көзден сақтасын. Ата анаң, бауырларың аман болсын. Аман, аман бол. Денсаулығың мықты болсын. Мерекеңмен туған күнің құтты болсын. Пока! Жалпы мәке, осы әйел адамды психологиясын сіз түсінесіз бе? Психологиясын білмеймін, мені де бір ағамыз айтқан еді, осы Алматыға келген кезде Алматының ауа райын бірінші рет көріп, түске дейін күн шығып тұрады да жаңбыр жауып кетеді, қайтадан күн шығады, жер деген бірде құрғақ, бірде лай болып жатады. Сонда бір ағамыз айтып еді, осы Алматының ауа райы білейін, бір әйелдің мінезі сияқты деп. Біресе былай, біресе былай. Біресе былай, біресе былай құбылып тұрады деп ше. Анау бір сіздің айтатыныңыз бар еді ғой, әйел мен күйеуі сөйлеспей қалатын. Запискімен. Әйел мен күйеуі сөйлеспей қалып ренжісіп қалатын ба? Иә. Екеуі ренжісіп қалып соны сөйлеспейді, бір бірімен сөйлеспейді дейді енді. Содан енді күйеуі таңертеңгі сағат 6-да жұмысқа бару керек, енді әбден үйреніп қалған, таңғы 5:30-да жеңгеміз оятып, тамағын беріп жұмысына шығарып салу керек.
Soğan yürüyüm kuangın. Jasadın gezdeyen. Napşak istiyor. Hat jas küt. Canım. Ben tayırtayın saat 6'da oyatçı. Jumska varu gürük de. Barıp teknik işine varıp. Jastığın asına koyup bitken koyun. Jatarda uyuhtayağına kürüyüt. Oğuyup barıp tayırtayın oyatadı koy de. Sütte uyuhtak koptu. 12'de şoğuş oyamdı. 6'da jumska alğan. Aş ulan kip jengemiz neyse. Bir tebe baş. Ben mi sağın hat jasım o saat 6'da oyat de. Ne oyat bayısın elese. Jengemiz oradan tırıp şaşın tarap oturat et. Barda jastığın asın qarasaş işte. Am jügür kip jastığın ötürsiz zapiski jatırı. Canım tır saat 6 bol de koyun deydi. Әйелдердің ішінен де әйел кісілердің мінездерін түсініп болмайды. Түсіну қиын ғой. Иә, бірде былай, бірде ашуланып тұрған секілді нені намек тастап тұрғанын точно білмейсің ғой содан кейін. Иә. Неге ашуланып, бір нәрсеге ашуланса білесің, ар жағында бір нәрсе тұрау осы. Не әперсем болады бұған? Қазір гүл әперіп, не туа әперіп қоямын ба тағы да? Тағы бір нәрсе сыйласам ол емес болып қала ма деп ше. Иә. Өзің білесің да, ар жақтан уже мінезбен. Әйел кісі құлақпен жақсы көреді дейді. Еркектер асқазанмен жақсы көреді дейді бар. Иә, қарын тойса болды еркектерге айтыр. Оо, деп шеді. Аш кезде қопаратындай болып келеді ғой. Иә. Тамаққа байланысты жақсы көреді өзі. Асқазанмен. Тамақ дегеннен шығады. Мен Шығыс Қазақстаннан Олжас хабарласып отыр бізге қазір. Әйелдер жайлы, мереке жайлы баршындықты айтам дейді. Да? Ассалаумағалейкум олжеке. Уағалейкум ассалам. Қайырлы түн, түнгі хабар. Тікелей эфирдесіз. Аха. Бүгінгі мерекенің қызығы не, қиындығы не айтып өтіңізші. Ну, қызығы деген барлық қиындығы үйдегі барлық жұмысты еркектер істейді да, әйелдер бір күн демалады ғой. И подарқысын бересің. Ау? Подарқысын бересің, гүлді бересің. Үйленгенсіз ба? Жо. Мәкәм. Үйленгенге 10 жыл болған адамсып, ақыл жіберіп отырсыңыз ғой әңгімен. 1-2 жыл қалды ғой. Үйленуге ма? Иә. Ойлан әлде басың істейді ғой. Кәдімгі ағам айтады, асықпа дейді. Кім айтады? Ағам айтады дейді. Кәдімгідей сұрақ құсатып айтты ғой, 2-2 жыл қалды ғой деп. 2 жыл шыдаңдар жігіттер деп. 2 жылдан кейін мә крем ғой деп қояды. Тағы да айтыңыз, айтарыңыз бар ба? Ішіңіз толып қалған сияқты. Жақсы, ертең еркектер демалады ғой. Ертең еркектер демалады? Аха. Қалай ол? Бір күн жұмыс істедік болды ғой уже. Ертең әйелдер істейді болып, ұйықтаймыз әбетке дейін. Аты кім еді? Хабарласып тұр. Олжас. Олжас. Ау. Бұл үлкен ертегі бұған сенбе. Еркек ешқашан демалмайды. Ал, Олжас, құттықтайтын жандар болса, аналарың болса, үйдегі әпкелерің, жеңгелерің болса құттықта. Бүгін мерекеге... Біздің сөзі тыңдама. Бүгін мерекеде анам мен жеңгемнің туған күні. О! Бүгін үйде екі қуаныш. Бүгін мен масын десе. Құттықтап жібер енді ол жеке. Енді ана мен жеңгеме сөз жасаңыздар, бақытты болыңыздар. Теледидардың дауысын ақырындатып қойсақ Олжас. Иә. Аха. Мында айтатыным осы, сіздердің де әйелдеріңіздің мерекесі құтты болсын. Жылдан жылға мерекеге жете берейік. Рахмет. Рахмет. Жақсы. Рахмет. Аман бол. Сау бол. Енді жалпы айтып отырдық қой мәке, әйелдердің мінезін түсіну қиын деп ше. Біздің бағдарламада жарнама да сондай да, кеп қалады аяқ астынан. Жарнама. Біз жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып әйелдер ай, әйелдер ай қандайсың. Бүгін енді мереке аналарымыздың, әпкелеріміздің, жеңгелеріміздің, қарындастарымыздың мейрамы. Бүгін біздің керемет осы жерде труба тартып, трубач бауырымыз, әділет бауырымыздың анасы Мәскеуде екен. Гүлжан анамыздың мерекесімен және де Динара жеңешесін мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Дендері сау, отбасыларыңыз аман болсын.
Kayda jüsseğinizdir de aman jürünüzdir. Osu kuttuktau adlet baldarınızın atınan kabıl alınızdır. Oyumdamağınız. Mama adlet bär jaqsı. Kaz tartıp jürgende. Prost truba tartat. Kazay jaqsı. Endi bugünkü bağdaraman almen qaray örbütü üçin ortağa qonağımız şaqırayık. Endi bugün ärine anaların merekesi bolğandan keyin bizde qonaqta er adam desen. Bizde qonaqta. Osı ayeldərdin qırsırın bilu üçin bağınadan ber talqılap jatırmız qoy. Ayel kişilərdin jalpı qırsırı, erekşeligi, qızıqtı sätteri, ayeldin psixologiyası, ayel qızmette qalay, ayel üyde düzde jumısta qalay ekenin bilu üçin biz endi osı endi barlıq жұмыста да үйде де барлық қызметтегі кейіпкерлердің рөлін сомдаған керемет актриса. Біз енді ол кісілердің шынымен өнерін қарап, сол кісілерге қарап өстік мектепті жүргенде. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Бауыржан Шау театрының актрисасы қазіргі соңғы шығып жатқан кинолардың ішінде керемет рөлдерді сомдап жүрген Бақыт Әліпбаева. Мерекеңізбен. Хош келдіңіз. Жайғасыңыз. Көрлетіңіз. Көрлетіңіз. Hoş Bugün geldiniz. Siz hoş geldik. Deyip, kızıl divan aldırttık. Küçte, keremet. Adette kişkene başka divan bolatın. Ya, başka divan bolatın bizde. Kara. So, bugün kara gülük gelin. Ya, zarar kara gülük ben. Merekeğiniz ben. Rahmet. Hüldü kulpırıp bugün tüngü xabarda. Ya, ya. Özünüzü körgönümüzge kuanıştımız. Men de kuanıştımın. Den sağlığınız kalay. Den sağlık, Kutay'a şükür, jaksı. Soğuk kezde, osılay, burundar aytır, konserterde, jiy-jiy kört turşet, soğuk kezde, Tek kana sizde kinodan, ekrandan, teatrdan emes, endi kino salasına bir jolata çıktınız koy değil mi? Ya, sonda bu kaldı kazır var koy. Tüm, Mäke, men bir kızın aytayım, bu kısı kança jıldan beri, biz 90 jıldan basından beri görüp kule jatırmız, özgürmeyip bir kalıp şey. Ne tamak jesiz? Әлде, қаладыңды тұрады сияқсыз. Қарапайымдылықтың символы дейміз ба, тіпті рөлдердің өзінде болады ғой бір. Қанша жерден бір ұрысқақ нені ойнап жатса да, ар жақта бір қарапайымдықтың бір несі тұрады. Олай рахмет. Жылу болып тұрады да, ше? Бұл кісімен бізде енді біраз рөлдерді бірге сомдадық. Иә, баяғыда бірге ойнадық қой. Иә. Сахналас болдық, бірге жұмыс істедік бір. Білесіз бе, сіз дұрыс ойнай алмаймын, сен мысың басып отыр деп маған қайта-қайта. А, жылу. Сол кезде шынымен мен қуанғанмын енді. Осы кісімен бір сахнада ойнап жатты. Өйткені біз шынымен Бауыржан шоумен өстік қой. Бауыржан кассет шығады. Артында шарикпен жазылған Бауыржан шоу деген дисне кассеттер. Бауыржан шоу 9, Бауыржан шоу 8 деген. Сол кезде қуанып көрдім. Мен шыны керек сізге бір өкпем, өкпе дейміз ба, оны қалай дейміз? Өкпе назым бар. Айтпай ақ қойшы деймін мен сізге. Не болып қалды, Мадияр? Мен тыныштық па? Шынымен бала күнімнен сіздерді көріп, мен негіз алданып қалдым ше. Ауылда шынымен де мен Бауыржан шоуды көргенмін да. Содан кейін оның оқуы бар екенін мүлдем білмегенмін ғой ше. Ойлағам ғой барамын сөйтемін да Бауыржан шоуға кіріп кетемін деп ше. Сөйтіп сіздер сияқты ойнаймын кәдімгі рөлді деп әбден сіздер жаттап алғансың ғой рөлдің бәрін. Бізде ауылда бір жақсы таңдамайтынбыз ғой кімнің рөлі. Бәрін ойнай беретінбіз. Сен осы жаққа келіп Алматыға келіп іздеп жүріп оны академия бар университет оқу керек деген миымда жоқ. Тек қана Бауыржан шоуды тауып алмайды. Искра дейміз сол жаққа барамын іздеп таппаймын. Бір кісілерден сұрап сұрастырып достық жақтан тауып алдым әйтеуір. Сіздер ол кезде бір ресторан астында сіздер дайындаласыздар. Үсті асты офис па үсті ресторан ба сондай иә. Достарыма бір жерге бардым мен. 99-2000 жылдар ма. Барып сол жерден күтіп іздеп ақырында Бауыржан ағамыз келіп қалып ағасымен. Келіп сол жерге Бауыржан ағаны көріп ауыз деген аңқиып мә енді не жоқ қой ондай қалай дейді сөйлесіп тұрмын бірақ қиялмен ауылда уже балдарға айтып отырмын ғой бір
Anaksimin söylesip durun da, Bağırjan Şov'un, bırak ağılda jürüm o, mıyım ben. Bağırjan Şov'a var, gördüm, ana var o, deyip durun. Sığızde mağın Bağırjan Ağımız aytkan endi. Menin te Madiyar jumsqa birden alalmayım. Sen Öner Akademisine var. Akademi degen boladı, onu oku kerek. Bizdeki teatrdagı aktör, aktrisalardın bär kasibi, profesionalny aktörler. Olar oku bitirgen. Ertең sen jumıs istesen, kalay jumıs istesin o. Деп биринчи мен сол академияга карай сол кисчи берген. Содан кийин мен деген ашулан. Сонда булардын баары окуган ба не сонда. Мен алданып калган го, окумай кирип кеткен деп сезсем. Кадим негиз профессионал, кадим кәсби. Сонда бирден суроо деген оюңузда келген жок па? Сизде кызык экен, саатта баарын. Кимден сурамам, мен ойлом го, болду. Эми керемет го онун өзү де. Просто максат көргөндө битти, башка эч ким көрмөй. Тикили келген Алматыга адасып жүрүп билмейм. Алматыга түскө дейин адастым. Таң ертең саат 6-да түстүм. Кай жерден түскөн билмейм, бирок Сайраннан мен барахолкадан түсөсүн деп жиберген, бирок мен Сайраннан түсүп калгам. Сүйткөндө Сайранды барахолка деп. Эмне деген батырлык кой? Издеп жүрүп тауып. Дүрүс. Содан бери мына сиздерди. Содан бери көрдүңөр, сизге жындан өз театр ашып алган өнөр храмдарды. Энди жок көп рахмет дейбиз го энди. Наз эмес, өкпө наз эмес, бирок рахмет, алгыс айтып келет. Рахмет сиздерге. Негизи бизге шабытыбызды ашууга кез келген баланы кичинтай күнүнөн ушул менде өнөргө, маданиятка тарбиялоодун үлкөн жолунда сиздер негизи эңбек сиңирдиңиздер. Ой, рахмет. Кадимде осындай сөз эстесең, кичине мәз болуп каласың, бостон босқа жүрмеген экенмин ғой деп. Ой, әзілдеп отырсың. Сиздердин аттарыңызда сиздерден еліктеп өстік, ішпейміз, шекпейміз, өте адалбыз деп. Енді бүгінгі көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім ба, онша емес десең. Айтыңыз, айтыңыз, бәрін айтып, камера тұр, бәрін жайып салыңыз. Әлі күні Мәдина ханым айтты ғой, Мальдивеге апармаған, бәрін айтыңыз сондай бір деңгейлер. Жоқ, көңіл күйім жақсы негізі. Тек ертең жұмыста солған сәл таңертең ерте тұру керек. Әйтпесе бәрі жақсы. Бізде қазір бүгін енді бар, барлығымыз бүкіл қазақ елі болып сізге ертеңге демалыс алып бере аламыз. Бүгін сағат ойластырып берсеңіздер. Әрине алдым, мен 8-ші наурызда сыйлық алмайтын әйел болмайтын шығар деп ойлаймын. Сыйлық алады ғой бәрі. Әйтеуір бір сыйлық алады. Енді есіңізде, есіңізде қалған ең қымбат сыйлық айта аласыз ба? Ең қымбат сыйлық па? Бүгінгі ма? Жалпы, жалпы. Жоқ, енді ол бағасына байланысты емес енді. Сіздің өзіңіздің жолыңыздан шыққан. Жамбұлат просто ақшамен есептейді да, қымбат дегенде шын. Мен өзім ақшасын есептеймін, жақсы көремін. Ең қымбат сыйлық, сол сыйлықтарды шын айтсам, бір қымбат арзан деп мен ойлап көрмеппін. Кез келген сыйлық мен үшін қымбат, себебі кез келген адамның саған деген жасаған жаңағы көңілі ғой, ол деген қымбат тұрады деп ойлаймын, сондықтан бәрі қымбат мен үшін. Мүмкін балаларымның жасаған сыйлығы мен үшін қымбат шығар. Бүгін жасады ма? Әрине. Гүл шоқтарын беріп. Сол ғой енді, гүл шоқтары, қолдарынан келгендерді. Ең, ең өлді дегенде ақша ғой. Ана енді ешқайда бар өзгермедім енді, ана өзіңе керегін аларсың. 500 мың теңге берген кезде. Жоқ, мен 500 мың теңге алмадым сыйлыққа, шыны керек. 250 мың. 250 мың дейсің ба? 250 мың. 223. Енді Жамбол сыйлау керек болады енді. Алып көрейінші 500 мың. Бір иә, бір кино түсіріп, сол жерге шақырып, гонорарыңызға береміз. Бір күндік па? Бізде андай болады ғой, 8 мартқа айлықты сол күнге туралап, мынау енді мына 8 марттың құрметіне айлықтарың түсіп жатыр бүгін деп. Иә, айлық түсе ма түспей ма, оны жарнамадан кейін білейік. Әрмен қарай жалғастырамыз. Бағана бағдарлама басында сіз келген кезде екі сұрақ қойылды. Сол екі сұраққа жауап алмадық. Біріншісі, мәңгі қартаймаудың себебі неде? Мәңгі қарт, әлі мәңгілік болған жоқ па? Бар болғаны 50 жасқа келдім. Әне? Ұқсай ма 50 жастағы кісіге? Мен көре алмаймын. 18. Уайым жоқ па әлі? Уайым жоқ сол. Мүлдем уайымдамаймын ғой. Содан кейін шығады. Енді бір нәрсе. Ол қалай ол? Сізге бәрі бар ма или? Жоқ, бір несі бар ғой енді оның. Құпиясы бар ма? Құпиясы бар ғой. Ешқандай да құпиясы жоқ, білмеймін енді. Қатты жүрекке алмайсың. Дұрыс, иә.
қатты жүрекке алмаймын. Ренжу көп адамға ренжуге ренжімеймін десем, енді ренжисің ғой адам болғаннан кейін. Бірақ ренжімеуге тырысамын. Көңіліме алмауға тырысамын. Одан кейін уақытсында ұйқы солған кейін ғой, көңіл күйім жоқ дегенім, мен 10:30-да ұйықтап қалушы едім да. Сол қазір сағат қанша болды? Міне 11:00-ден 5 минут кетті. Қазір 10 минуттан кейін мазамызды кетіріп жылайын деп отыр ғой, бақлап. Бәке тұрсаңшы, ұйықтасын. Уақытында ұйықтаймын. Азан нешеде тұрасыз? Таңертең 6:00-да тұрамын. Одан кейін спортпен айналысамын, жаяу жүремін. Сонан кейін дұрыс тамақтануға тырысам, барайған бол қыстың күні жеп қоям енді ол. Бірақ онда нема дұрыс. Келін дедім, қонақ көп. Енді қазір енді. Содан кейін шығар, білмеймін. Бұрынғыдай гастроль жоқ. Гастроль жоқ. Бірақ гастроль болған кезде режим деген нәрсені ұмытасыз ғой. Ұмытасыз. Гастрольде бәрін ұмытып, қайтадан келіп, қайтадан бастайсың ғой өмірді. Жаңадан бастағандай боласың. Жаңадан бастағандай боласың. Мен қазір киноларда жүрсіз. Енді соңғы өзіңіз басты рөлді сомдаған Күшік Құда деген кино шықты. Бір ауыз айтып өтсеңіз, қалай болды? Қызықтар болған шығар. Қашаннан бері киноға түскеніңіз? Бұл жерде рөліңіз сіздің енді Құдағи ғой. Иә, Құдағи, кедей Құдағи. Жай айтып отырмын ғой, оны кедей деп айтпасаңыз да көрініп тұр десең. Афишадан көрініп тұр. Иә, түрімнен көрініп тұрған шығар деп. Енді ол жерде негізі екі отбасы ғой, байлар мен кедейлер құда болады да, солардың арасындағы қарым-қатынас. Қандай қарымға, енді оны айтпай-ақ қояйын. Барып көріңіздер, барып көріңіздер. Енді қызықты болады, өте қызықты, көрген адамдардың бәрі айтып жатыр. Бір адам нашар болды, ұнамады деп айтқан естімедім енді. Иә, сондықтан барып көріңіздер. Сол кино 2020 жылы түсірілді бұл. Карантиннің нағыз қызып тұрған кезі. Естеріңізде ма, 20-ның июньдерінде дәрі жоқ болып аптекада сондай болып еді ғой. Дәрізде кино түсіріп жатырсыз. Сол кезде кино түсіріп. Дәрі таба алмай жүргенде кино түсіріп жүрсіңдер. Біз біз кино түсіріп жүрміз. Енді шынымен ауырдықта сондаған образыңыз өмірдегі өзіңіздің осы образыңызға келе ме әлде басқаша ма? Енді ол басқашалау, кішкене мен образыма келет деп айта алмаймын. Бірақ енді менің ішімнен шыққан дүние ғой, енді мен өзімнің ішімдегі дүниелерді алып шығам ғой, соларды қолданамын ғой. Өзімде бар, біреуден ала алмаймын ғой десе. Сондықтан кейбір жерлері маған келіп қалады. А бірақ енді бұл жиынтық образ, бұл менің образым емес, ол жиынтық қазақ әйелдерінің жалпы жиынтық образы ғой. Мысалға, сенің мамаңның болу, сенің мамаң өзімнің мамамнан алдым деген сияқты, сондай жиынтық образ. Сіздерді осы Бауыржан шоудан бастап осы қуандығамыз бен, ол кезде енді Куня дейтін еді баяғыда, е? Костя дейтін. Костя, Куня, Костя дейтін. Анау, енді кеңес өкіметінде өмір сүрдік қой, естеріңізде ғой. Сол кезден бастап, мысалы, екеуіңізді бір отбасы секілді көріптер. Кейінгі образдардың барлығы қойылымдарда, тіпті бір бағдарламаларда да солай қып шақырады да. Иә. Жаңа қоныста да бірге ойнады. Екеуінде де бір қазақи не бар да, болмыс бар, түрде қарап тұрған кезде, содан кейін бір бөліп ажыратып көре алмайсың ғой, кез келген бір кино болса. Негізі бәрі мен қуандықты менің күйеуім екен деп ойлаймын. Негізі бәрі солай ойлайды өмірде. Күйеуім бізге қоңырау шалатын қонақтар да солай ойлайды екен. Алматы облысынан Наурызбай қоңырау шалып отыр. Алло? Негізі күйеуім емес деп айтуң. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар әке, амансыздар ма? Жақсы, аман есен. Талдықорған қаласы Сағабен Ақсу ауданынан звондап тұрмын. Бүгінгі тақырып әйелдер ай қандайсың деген тақырып. Иә, осы барша әйелдерді, қыздарды 8 наурыз мейрамымен құттықтаймын және барлық тәтемізді құттықтаймын. Ой, рахмет, рахмет. Сұрағыңыз бар сияқты, е? Сұрағым бар. Бауыржан шоу жаңағы театр қайтадан халыққа концерт бере ма? Бақыт тәте. Жақсы. Оны Бауыржан ағамыздан сұраңыз. Қазір жауап береміз. Қазір бәкеңе звондайыншы. Енді өзіңіздің ойыңызды айтсаңызшы. Енді негізі концерт болмайды ау деп ойлаймын. Бірақ негізі ой бар, жиналып бізде 30 жылдық келе жатыр.
Жылдық па, 40 жылдық па, мен айтасам, бір юбилей келе жатыр. Сол кісін ортаға шақырайық, арғарай қызық болады деген ойдамыз. Нұрболхан Шарапов. Қалайсыздар, амансыздар ма? Бақхан, қош келдіңіз бағдарламамызға. Көргеніңізге өте қуаныштымыз. Рахмет, Жанболат. Енді бағдарламамызға келген қонақтармен бір импровизациялық қойылым қоятынымыз бар, жаман әдетіміз. Енді мына жерде үш түрлі образ бар. Біреуін таңдаңыз. Қандай образда шығатыныңызды бүкіл халыққа ашып көріп оқып берсеңіз болады. Барлығы халықты дайын отырсын, қандай образда ойнайтыныңызды біліп. Қолымнан келетін образ ба екен? Енді барлық образдарды ойнаған шығарсыз енді. 10. А, 10-ысы ма? Иә, 10-ысы. Қандай кісі? Әкім, әкім. Әкім. Бұрысыңызды, мәке сіздің образыңыз еді ғой. Мен әкімді ойнап. Жоқ, мен ортасын таңдай ма деп. Әкімді ойнаған жоқ мен. Әкім ка боласыз. Әкім ка. Бірақ нені ойнаған бір тексеріп келетін ревизор. Ревизорды ойнаған. Башшы болып ойнап көрдіңіз. Жо, Бақытхан, бізге келген қонақтардың барлығы ортасын таңдайтын, сіз санап отырып, Мадияр кінап қойсын. А, Мадияр кімеді бұл? Мадияр енді қазір секретаршыны ойнайды. Мадияр. Күйіп кеткен секретаршыны көресіз қазір. А, енді сіздер де таңдайсыздар ма? Жоқ, біздің таңдау. Мына екі образ түсінікті ары қарай кімге қалады? Сіз таңдасаңыз, сіз таңдаған біздің таңдағанымыз болады. Ендеше мына жерде босата тұрыңыздар, әзірге қошемет көрсетіп қойыңыздар. Бүгінгі енді қандай мереке екенін баршаңызға мәлім, құрметті достар. Барша 8-ші наурыз аналарымызды, қыз келіншектерді, әйелдер қауымын мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Қошемет көрсетіп қояйық бағдарламамыздың атынан. Таңертеңнен бастап, кешеден бері телефонымыз, WhatsApp-ымыздың барлығы құттықтауларға толды. Өзім мына жақта отыр, я толып қалды деп. Неше түрлі смайликтер жібереді, неше түрлі мемдар жүр, неше түрлі құттықтаулар жүр, кәдімгідей видеомен аяғы ақ тілек сияқты қып жіберетіндерді барлығы WhatsApp толды. Таңертеңгі ұйқыдан тұрғаннан бастап шыны керек WhatsApp ашқан жоқпыз. Себебі деген бәрін құттықтап, ананың бәрін оқу деген мүмкін емес нәрсе, бірақ дегенмен де оның барлығы қыздарға деген внимание. Барша қыздарды тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Енді қалған бүгін 8-ші наурыз болып, ертең басқаша болып кетпесе екен деген ойдамыз, себебі қазір 12-ден кейін бітті сендердің күндерің дегендер басталуы мүмкін. Қалған 364 күннің барлығы осы қыздарға деген әдемі вниманиемен болса екен деген тілек бізден болсын. Енді жалпы бір жаңалық айта кетейін. Бейжіңдегі паралимпиадада қазақстандық парабиатлонист Александр Герлис қола медаль иеленді. Енді қазақстандық спортшы биатлоннан 10 шақырымдық жарыста үшінші келген. Ол өзінің жетістігін Қазақстандағы барша нәзік жандылардың құрметіне сыйлаймын деді, сол кісілерге арнаймын деді. Дегенмен де енді елбасымыз Қасым-Жомарт Тоқаев Александр Герлисті өзі құттықтады, табыс тіледі. Енді бұл біздің былай қарап отырсаңыз, Бейжіңдегі ең алғашқы медалымыз екен негізі. Сол үшін Александрды құттықтап қойсақ болады тағы да. Негізі Александрдың өміріне қарап отырсаңыз, үңілсек өте қиын болған. Ол кісі 2011 жылы үлкен жол апатына түскен, содан кейін 3-ші топтағы мүгедек болып қалып, 2014 жылдан бастап ол кісі кішкене спортпен шұғылданайын деп өзін қолға алған, өзін жігерлендірген. Қысқы
Paralimpiyadaga katısıp, kazır elimizden maqtanışı bolup jatır. Aleksandrdı bizden tüngü xabardın atınanda şın jürekten kuttuktaymız. Tağı bir jañalık. Bilim jäne gılım ministri Asqat Aymagambetovtıñ aytuınca, Kazakstandagı gılım salasındagı kızmetkerlerdiñ köp bölügü nazik jandı arular eken. Yağni statistika boyunca 54%'ın kuraydı eken. 54%'ı äyel adamdar. Bizden minister de biledi. Ол ақпаратты қай кезде қалай айту керек екен дәл бүгін айтып тұр ол кісі. Енді шынмен енді шындыректен құттықтаймыз, бірақ дегенмен де елдегі 338 мың мұғалімнің, яғни мектептегі барлық ұстаздардың 80% әйел адамдар екен. 80%. Кәдімгідей бір үлкен армия деуге болады әйел адамдардың жалпы. Алдағы уақытта енді барлық тізгіндерді еркектерге беретін түрі жоқ әйелдердің. Кез келген салада қазір әйел адамдары, олар енді былай қарап отырса, құрметті достар, негізі мектеп кезінде естеріңізде болар, ер адамдарға қараған кезде қыз балалары сабақты жақсы оқитын болған, оны еркектердің барлығы мойындайтын болар. Бүкіл сабақтың барлығын біз шыны керек, мен өзім қыздардан көшіретін болған. Сондықтан мына статистиканың шығуы да орынды деп ойлаймын, құрметті достар. Барша арулар, мерекелеріңіз құтты болсын. Бүгінгі жаңалықтар сіздерге арналады. Және енді бүгінгі мерекеге арнайы кімді шақырамыз деп ойладық. Кімді қаяншын шақырамыз? Барша келген қыздарға, аруларымызға, аналарымызға қандай ән арнасақ деген ойда болып, іштегілермен ақылдасып, бір әдемі керемет еліміздегі талантты жандарды отаға шақырдық, бірақ ол хабарласпай тұрып, ол кісілер шақырмай тұрып, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Эльвира ханым, саламатсыз ба? Сіздің қоңырауыңызды алайық, сізді көп күттірмей. Эльвира ханым, саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Аха, мерекеңізбен. Рахмет, сіздер осы үйде отырған жеңгелеріміздің, апаларымыздың мейрамдарыңызбен құттықтаймын. Рахмет, көңіл күйіңіз жоқ па, неге? Бәрі дұрыс па? Үйдегі кішкентай қызғалтағымды тербетіп отырған. Кішкене шошытып алмайын деп отырсыз ба? Сол мерекелеріңмен құттықтайын деп едім. Және де мен өзім арыстың қызымын. Анашым Света лайық қызымды бүгінгі мерекесімен құттықтаймын. Сол кісілердің арқасында Аллаға шүкір осы өмірге алып келгеніне. Анам 100 жасасын, Алланың берген жасын жасай берсін. Бүгінгі мейрамымен құттықтаймын. Рахмет. Бір қолымен әлемді тербеткен, бір қолымен бізге хабарласып сөйлескен сізге көп-көп рахмет. Мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Бізге хабарласып тұрыңыз, жиі-жиі біз сізді әрдайым күтеміз. Біздің қоңырауымыз сізге әрдайым ашық. Мерекеңізбен. Ал, енді құрметті достар, талантты әншілерді ортаға шақырайын, қарсы алыңыздар, қабыл алыңыздар. Алашұлы тобы! Жігіттер, қош келдіңіздер бағдарламамызға. Қош көрдік. Біз арнайы жаңа өзіміз коллективпен отырып, опрос жасадық, кімді шақырамыз деген сияқты. Бір жігіт емес, бірден 3-4-ін шақырайық, себебі бүгін қыздардың мерекесі, барлығы бірден келіп құттықтасын деп арнайы Алашұлын шақырды. Құрметті достар, ендеше тамаша ән барша қыздардың құрметіне, аналарымыздың құрметіне. Сахна өздеріңіздікі, мен мына жерді босатайын. Қошемет болсын, құрметті достар. Рахмет. Елдің ерке шансыздар,
kızlar, telimli kızlar, taptaza arın saktağan. Tirbetip besi tersiyen tüsüp, ümitim ildin ahtağan. Hey yaru aru kızlar, aru kızlar, yildin bağı sızlar. Şıkın kazaktın kızları, kımbatı sımbatı, yildin erke şanı sızlar. Hey yaru aru kızlar, aru kızlar, yildin bağı sızlar. Şıkın kazaktın kızları, kımbatı sımbatı, yildin erke şanı sızlar. Yeldin erke şansızlar. Hey yaru aru kızlar, aru kızlar, yeldin bağısızlar. Şirin kazaktın kızları, kımbatı sımbatı, yeldin erke şansızlar. Ya niye? Erkeklerden kokuğu yerge taptalmasın. Taptalmasın erkeklerden kokuğu yerge. Erkeklerden kokuğun taptamandır. Erkek patkavuşik bolsa da patkavuşik erkek ol. Ya. Dürüs aytat, bär erkek, dürüs pa? Erkek dürüs pa? Sen sen ayılın qalay jürtin ejerge? A? Sen ayılın qalay jürtsen? Nanga ketin dedim de ketip qaldım susun. O karta oynap otur idi körşi qatınlar men emi. Senin qalay jürt ayılın? Men ayılın bilmeydi hali. Bilmeyme. Soğan bir nese oylastır kerek üyge barganda. Мен ақтан келдім деп сұрайды қазір. 10 минутқа жіберді, тез-тез көтеріліп қайтайықшы. Кетсін. Кетсін әкім. Кетсін әкім. Еркектің құқығы тапталмасын. Еркектердің құқығы тапталмасын. Қалсын. Иә. Еркектердің құқығы тапталды. Әкім келді. Әкім келсін. Айтсын. Ал келдік ал. Не болып жатыр? Әкім ханым. Иә. Әкім ханым. Я, айтыңдар, не болып жатыр? Жігіттер, нешін шықтыңдар? Менің артымнан қайталаңдар. Иә. Иә, қайт. 7 мамырға нәски алып шаршадық. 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 Жақсы. Шаршадық. Шаршасаңдар, биыл демалыңыздар. Биыл нәски бермейді ешкім. Биыл ештеңе алмайсыздар, демалыңыздар. Болды ма? Шешілді ма? Проблемаларды шешілді ма? Болды ма? Әйел неге еркектердің құқығын таптайды? Иә. Кім таптап жатыр айтыңыздаршы ма? Үйде бәрін әйелдер еркектің жұмысын бәрін алып қойды. Иә. Қандай жұмысты алып қойды? Айтыңызшы ма? Бәрін алып қойды. Қандай жұмыс? Үйде мысалы сен мені әкім болдың. Баяғы. Сен демеңіз маған, сіз деңіз. Мен сізден бақандай үлкендер. Осыдан 2 жыл бұрын сіз деп тұрдың маған. Мен едім әкім. Мен орнымды алып қойып қойды әйел. Жарайды мақұл енді ештеңе айта бермейді. Орын тартып алды. Үйде машина айдайтын әйел. Иә. Үйде жұмыс істейтін әйел. Иә. Жақсы ғой. Жақсы ғой. Сіздерге демалыс беріп жатыр ғой, құрметті еркектер. Ашуланбаңыздар. Бәрі жақсы, бәрін шешеміз. Уайымдамаңыздар. Шешеміз деп жүргендеріңіз. Болды, бәрін шешеміз деп қой сіздерге. Айқалама! Айқаламасын. Әйелдерімізге айқаламасын. Болды. Айқаламасыз. Болды. Неге қарсысыңдар? Конкретно айтыңдар. Еркектердің тірлігін бәрін алып қойды. Таксистердің қазір барлығы әйелдер айдайды. Еркектер жоқ қазір. Әйелдер политикадан қаған ма таксистер? Қақпайды ештеңені. Мыналарыңыз қызық қой. Президент апай шақырыңдар. Иә. Қандай президент апай? Президент апай келсін. Президент апай жоқ. Айта беріңіздер маған, мен бәрін шешем дедім ғой. Егер таксист болғыларыңыз келсе, пожалуйста. Қалай, пожалуйста, біздің көрші бәрін алып қойдыңыздар ғой, таксист. Нені алып қойдық? Нені алып қойдық? Біз ештеріні сені алған жоқпыз. Не деген адамсыздар? Ештеңе мойындамайсыздар. Өсіп айтасыздар, бәрін алған жоқпыз. Бәрін өздерің алып алдыңдар. Болды дедім мен сендерге. Айғайламай! Айғайлаймын. Айғайлама! Кімсің сен маған? Бізді неге еркектер неге декретке отырғызасыңдар? Иә. Қазір әйелдер туса да еркектер декретке отырып қоямыз. Біз отырмаймыз. Отырмаймыз. Отырмай ақ қойыңыздар. Әйелім босанды. Бірақ мен 40 күн үйде отырдым. Неге? Неге отырасың сен үйіңге? Неге? Әйел отыру керек. Кім отырғызды? Әйеліңіз отырғызды ма? Әйелім отырғызды.
Türmege oturatın adam dekrette otur. Siz ayeliniz ertip kelingizçe ayeliniz ben söyleseyin oturmaysız bol. Ayel ertip kelgen şaman şetpey tındamay. Men o şige kelgen de ayelim bilmeyin. Kanday erkeksizler özü ayelderinizge şamalarınız kelme jürse menin qalay şamam kelet özleriniz özleriniz şeşpeksiz men qalay şeşim. Küyüngiz bar ma? Men küyüm. Kim bastıksız ba? Küyüngiz ba? Men bastıq. Ana. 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 Aytdıq qojağana men aytmadıq. Küyüngiz ne isteydi al? Küyüm taksavat etet. Taksavat etedi? İyi aytdıq. Otırıq aytpañız. Taksavat etet. Kim aytdı otırıq aytsağan? Siz jusqa ketkende balağa kim qarap atır? Balalar özleri özlerine qaraydı, özleri qaraydı. Bala normalni problema aytıñdarşı. Qaraydı bala öz özüne qaraydı, oturat da, "A, men uyqtaym, a" dep öz özüne qaraydı. Özleri süytip qaraydı. Mağa normalni problema aytıñdar, tük demesine problemalarıñız. Normalni problema aytıñdar. Ayıldar nege bärin alıp aldıñızlar? Onda nege sizler Neni alıp aldık? Neni alıp aldık? Konkret mi aytsın mağa? Neni alıp aldık? Jumısta. Bärin alıp aldıñdar ma? Barlıq jumıssız jürsiñdär ma? Jumıs jok. Balaşağa qaraymız. Balaşağa qaraymız. Jaqsı qoy balaşağa qaraqan degen. Qolım jelip ketti, kırjıwam dep. Kaz kır maşinalarınız jok pa ne? Soğan şamalarınız kelmey jatır. Kır maşina istepbey koyduk kolmen juwasın dep. Kolmen juwasın dep. Ödüstardıñ bärliğin kadimdi ferimen juwamız üyde otırıp alıp. Ol özi oturat PlayStation oynaydı üyde biziñ qatın. Ne yapıp tursunlar? Aykalasınlar. Aykalasınlar. Osın alaktan oturmak körsenler boladı koy. Ne? Ündemeyin tursunlar. Ündemeyin. Kürmetli erkekler. Erkeksinler mi? Kürmetli erkekler. Bärin tüsünüp oturmın. Koldandır. Kürmetli. 70 mayda. Tüsünüp oturmın. 70 mayda. Ayelime aittim. Sabır saktanızlar. Basuda moşti. Maşin alıp beşti dedim 70 mayda. Kolmen juwasınızlar osını. Nege erkektin hukukun korgamaysızlar? Sabır saktanızlar, sabır saktanızlar. Nege siz akımsız erkektin hukukun korgasanız boladı koy. Korgaymız, korgaymız. Özü akım bolmagan, kiyun taksist kıp koygan. Ne degen bassızlık ol? Ne degen bassızlık? Ne degen bassızlık? Men degen özleriniz aytdıñızlar oje, ayel bäri. Son arasından orun alıp berip oturmuz koy oldu. Onu äreng tanıs arkılı, men arkılı alıp otur onu. Ha, tanıs arkılı bärligi. Aytdı, tanıs arkılı bizde taksavat etek de. Bol, bol. Sabır, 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 sabır. Erkekten kuğun kaytarın. Korgaymız, kaytaramız, kaytaramız. Tek ana sabır saktanızdır. Mısıktan kuğun korgaysındır. İttin kuğun korgaysındır. Erkekten kuğun taptaysındır. Erkekten kuğun eşkim taptap jatkan jok. Taptap atızlar mı? Taptap jatkan jok. Taptap jatır. Taptap jatır. Ündemey otur, taptap jatır desek ya. Erkeklerden kuğun taptalıp jatır dedi. Futbol tek erkekler oynasın dedi. Kazır futbolda da ayeldir oynaydı kazır. Voleybolda da ayeldir oynaydı. İştiğe alğan jok erkeklerge. Küresip atkan ayel ştangını köterip atsınlar. Keşe barsam kokparda jürdi ayeldir şaup jürdi. Кезектесіп ойнасаңдар сен футболды. Эстонда хот-дог істеп атқан әйелдер. Мен жасап жатқандар. Машинаның қада ойын істеп атқан әйелдер. Неге тек шахтада еркектер біз істеп отырмыз? Неге әйелдер су жерде істемейсіңдер? Шахтада. Шахтаға барады. Неге көтермейсіңдер? Шахтаға да барады. Уайымдамаңыздар, шахтаға да барамыз. Сіз тек уайымдама, шешеміз сабырдан басқа бірдеңе айтасыз ба? Ау. Уайымдама, шешеміз сабырдан. Шешеміз, шешеміз. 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 Қанша болды? Бір күн. Бір күн. Өтірік айтпаңыз. Мен бүгін сайландым ғой әкім болды. Мен мына проблемаларды білмейді екен мен. Енді деп жатыр. Қалай шешесіз енді? Қалай шешем? Былай шешемін. Айтыңыз, айтыңыз. Тек тоқта. Бізге нақты, нақты факт айтыңыз және срок айтыңыз. Қашан шешесіз? Сіздер қазір бар ғой. Қалай қашан келеді? Осының бәрін қағазға түсіріп алып келіңіздер. О, басталды мына. Қағазға келді. Кабинетімеге. Біз Biz olsa kağaz yüzünde kança yıl aytıp kelatın. Sol şeşilmegenden keyin. Mağan kağaz men şeşem. Şeşem. Отвечаю бар ғой жігіттер шын айтам. Жігіттер жауап берем бар ғой. Қағаз жүзінде алып беріңдер. Мен шешең. Ой, мен шешем. Сен қалай шешесің сол? Еркек шешесің бе? Қалай шешесің? Еркек шешем. Қалай енді? Әйелсіз ғой сіз. Еркек шешем. Біздің жасымыз. Мен мен шешем. Айттым ғой, шешем бар ғой кім. Пожалуйста, сабыр сақтаңдар. Мен шешем. Болды, а? Мен шешем ауырып жатыр. Шешеміз оны да. Шешең ауырып жатса да шешеміз. Әкең ауырып жатса да шешеміз. Стиральный машина аламыз. Стиральный машина аламыз. Әйеліңмен өзім сөйлесем. Сіз шешкенше біз осы жерде тұрамыз. Аштық жариялаймыз. Жігіттер кетпейді. Ешкім ешқайда кетпейді. Ешкім ешқайда кетпейді. Мен де осы жерде тұрамын. Мен де ешқайда кетпеймін. Ешқайда кетпеңдер жігіттер. Ешқайда кетпеңдер. Алло. Ау жан. Алло. Я баратырмын үйге қазір. Е, кіргізе. Қазір сендер тұра беріңдер. Мен келемін қазір. Міне. Өте жақсы жігіт екен мынау. Неге осылай болып жатыр?
Bul bizdin kinamız emes. Nege ayeldar bassızlık jasap bizdi erkeklerdi mensipey, sözümüzdi mensipey. Kişkene şıdaңыздар, kişkene şıdasaңдар. Qazan qışlaymız, kişkene şıdaңыздар. Şişlet, bär şişlet. Qanca yıl boldı şıraq beratqanımız? Qanca yıl boldı şıraq beratqanımız? Qanca yıl boldı şıraq kelişqanımız? Ey, 10 yıl boldı şıraq beratqanımız. 10 aq yıl mı? 10 aq yıl masın nese? 10 aq yıl. 10 yıl degen ne ol? Mına oturğan 10 yıl degen köz açıp jurğanqança qoy. Tağ bir 10 yıl deyim. Hey! Tağ bir 10 yıl qalay? Men tağ 10 yıl ödü şuan ba men? Jaray. Şıdasaq şıdaysılay. Ey, qomaşı. 10 yıldan keyin ne bolat? Ayt. 10 yıldan keyin küçtü bolat. Ne bolat? Erkekning jağday qalay bolat? Ayt. Erkekning jağday mınanday bolat, jigitler. Pa fakt. Erkekler bar qoy. Joq, qabulat emes. Pa fakt. Qancha qabul? Pa fakt. Erkekler sizler ıtsayaq jurdu sterilniy mashina men jibatın bolasizlar. Yerdikte jumayt dep aytama desem? Neni bärin elektrondaymız. Bärin jasaymız. Eşqanday oyımdamaŋdar. Itsayaq joğamız dedinder ma? Bärin aperemiz. Tağı ne qanday problema? Taksistlerden ketsin äyeldär. Ketet. Futboldan ketsin. Futboldan ketet. Karta oynamasın üydü bizdiŋ üydü. Karta oynamayt. Qazırdıŋ özinde qatınlar tolıp otur bizdiŋ üydü. Karta oynamayt. Boldı. Oğan atpechayo karta oynamayt. Bıraq endi bar qoy 50'de 50 oğlamız endi. Qalay 50'de 50? Qalay 50'de 50 oğlamız? Endi kezektesip siyimiz qoy endi jigitler. Smysl kezektesip? Kadimgi endi bolmaydı qoy endi bärin onu birden alıp tastaw qoy endi bolmaydı jigitler endi özlerini. Qalay siz kezektesip siyimiz sos birinci men ayılda ayıl sosun men qalay o sonu? Yok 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 olay emes. Birinci ayılder kart oynaydı sonan kiyin erkekler kart oynaydı. Ayılder men erkekler birge kart oynaydı. Мына акымда кен мен мына акымды шешмейді айтып отырмын. Шешем. Шешпейсіз. Шешем. Бізге акым ауыссын. Акым кетсін. Кетсін акым. Кетсін акым. Жігіттер, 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 жігіттер. Акым кетсін. Болды. Болды. Сайлансын. Болды. Сайлансын. Болды. Кетсін акым. Кетсін акым. Болды. Айқайлама. Болды. Айқайлама. Айқайлаймын. Айқайлама. Айқайлаймын. Келгенде бір күн болғанда бізге айқайлап отырды. Айқайлаймын. Мен қандай акыммен вообще айқайламайдым. Айымды халқыма айқайламаған. Айналайын. Халқыма ешқашан қарап сөйлемегем. Айналайын. Халқым бүкіл проблемасын келген тыңдайтын. Шешіп берген. Шешіп беретін. Ей, өзім жүретінмін. Ана жерде қорықпайтын. Болды! Болды! Не деген адам мынау, а? Әкім халықты ұрды. Ұрды. Болды! Әкім халықты ұрды. Бір өз халыққа қарсы шығып отыр. Қашықтар! Қашықтар! Әкім ұрды! Әкім ұрды! Әкім ұрды! Ал әкіміне наразы ма? Әкімге қошемет ұрып қойыңыздар. Айқай әкім. Айқай келе салып айқайлай деген бұл. Айқай айқау дегенде. Енді ана жерде не айтасың айқайлаған? Тобырлаған еркектер ештеңе түсінбейді дейсіз ғой. Түк түсінбейді. Түсінетін адам болса. Жалпы енді бізден бірінші рет емес қой енді әкім бізде қала әкімдері тіпті жоғарғы бізде үкіметте де әйел кісілер бар. Соңғы кезде әйел құқығын шектейді деген түсініктер бар да бізде. Иә. Әйелдерді бізді шеттетеді. Бізді төменгі деңгейде санайды деген. Негізі сол рас па өзі бізде Қазақстанда ондай нәрсе бар ма? Негізі иә десеңші. Иә бар деп. Иә деп мына жаңа. Жоқ енді ол белгілі бір жағдайларда шектелетін сияқты себебі кейде мынау тұрмыста жаңағы зомби соққы көре зорлығы ойбай сөйлей алмай қалдым ғой зомби зомби десең зомбилардың үйінде десеңші зомбилар жоқ енді ол сол жағынан шығар енді әйелдердің құқығы шектеулі деп кейбір ол енді бір жанұяға байланысты сияқты кейбір жанұяда тәрбиесіне байланысты әйелді адамға байланысты ал жалпы қоғамда ондай көзқарас жоқ сияқты бізде заңда ештеңе де шектеу жоқ шектеу жоқ әйел кез келген жерде қызмет жасаймын десе әрине әрине кез келген жерде қызмет жасай алады кез келген жерге барам деген жеріне бара алады алам деген затын ала алады деген сияқты жалпы енді бұл жердегі біздегі бұның астындағы мағына әйелдің қадірі құны біздің қазақта қалай бағаланады әйел адам бізде енді шыны керек бала күнімізден ана өте ол түсінікте биік
Енді мәкел одан айтып жатыр, бірлік болмай, тірлік болмас дейді. Қазір көрерменіміздің бірлігі бітіп қалады екен. Чемпионат қаласынан көрермен хабарласып отыр. Бізде бағдарламаның басында тақырып талқыласақ, екінші шартысында сіздің ойнаған импровизацияңызға пікір айтады. Иә. Чемпионат қаласынан Ализа есімді Ализа. Саламатсыз ба, Ализа? Саламатсыздар ма? Ой, тасыған дейді ма? Өте қаныштымын сіздерге түскеніме. Мерекеңізбен. Рахмет көп-көп. Сіздердің де Бақыт ханымның мерекесімен құттықтаймын. Және анамның мерекесі құтты болсын. Екінші анамыздың да мерекесімен құттықтаймын. Барша халықты мерекесімен құттықтаймын. Рахмет. Ойынды көрдіңіз ғой. Бақытты болыңыздар. Ау, сіздер. Ойынды көрдіңіз ғой, иә? Иә, көрдім. Қалай болды? Сіздердің тұрақты көрермендеріңіз. Қалай ойнап шықты? Сөйгін алмады десе. Бақыт ханым жақсы ойнап шықты. Кәсіби актер ғой енді. Бірақ күлкілі жерлер шамалы аздау болды. Тағы айтарыңыз бар сияқты ғой. Иә, менің айтарым бар. Тыңдап алыңыздар. Қарызымды қайтармағандар қайтарыңыздар деймін да. Ализаға қарыз адамдар, ертерек қарызын қайтарыңыздар. Егер де қарызды қайтармасаңыздар, Нұрболханмен соттасасыздар. Көрем, мен не қатысым бар? Қайтарып бермейсің бе деген. Өзі шешмесін қойынан. Жақсы, сізге әкеңіз шықсаңыз болады әкімге. Шешеміз. Сабыр қылыңыз, шешеміз, сабыр қылыңыз. Неге осыны қолға алмасқа десеңіздерші? Неге қолға алмасқа? Әкімге айтты ғой, 10 жыл күтіңіз шешіледі бәрі. Иә, 10 жыл. Жақсы, сау болыңыз, сәлем айтыңыз. Рахмет көп. Рахмет хабарласқаныңызға. Осындай жылы пікірлер бар. Кей кезде Батыс Қазақстаннан хабарласып, дұрыс ойнай алмадым дейтіндер бар. Барлық нәрсеге дайын болыңыз деген. Иә, дайынмын. Мен кез келген нәрсеге дайынмын ғой. Енді бүгінгі әйелдер ай, әйелдер ай деп тақырып таңдадық қой. Негізі әйелдерді әлі күнге дейін зерттеп жатыр ғой енді. Енді зерттеп біту мүмкін емес. Осы нәрсені түсінбеймін, неге әйел адам көшеде кетіп жатып, бір жерде 50% жеңілдік деген көрсе, сол жерде қатып қалады бүйтіп. Ой, до конца, машина до конца. Ой, бас бір айналып келеді ғой. Енді ол 50% жеңілдік қой. Сіздер оны түсінбейсіздер. Бұл жерде мәселе пайызында болып тұрған жоқ деп қойсаңызшы. Бұл беймағлұм. Бұны зерттеу керек, диссертациялар жазылу керек. Беймағлұм дейді. Беймағлұм. Түртіп қойшы бір жерге. Деген сөз беймағлұм. Түртіп қою керек екен. Түртіп қою керек. Жалпы деймін да, логикасын түсіну қиын. Әйелдердің логикасы әртүрлі. Мысалы, үйде Света шыққан кезде екі келіншек әңгімелесіп отыр, Света шығыпты. Сөйтіп айтты, Света шығып қалды ғой десе, екіншісі қала дейін тартып, Свет мына жақта деп айтады. Светті таптым ол холодильниктен. Күйеуіне келіп әйел айтады дейді ғой, менің екі жаңалығым бар, біреуі жақсы, біреуі жаман деп. Жаманнан баста десе, көлігіңді соғып алдым деген ғой. Ал енді жақсы десе, енді қайталамаймын деп айтады. Әпше енді ол кісілер түсіну. Енді жалпы... Жалпы дегеннен шығады, мәке, Эльмира хабарласып отыр екен Алматы қаласынан. Жалпы Эльмира, қош келдіңіз. Түнгі хабардасыз, тікелей эфирде қуаныштымыз, сіздің дауысыңызды әлі естіген жоқпыз. Саламатсыздар. Саламатсыз ба. Мерекеңізбен. Рахмет. Сұрақшыны дейді. Сұрағыңыз бар ма еді? Ойынды көрдіңіз, е? Аха. Әкімат қайда қарап отыр дейді. Әкім? Әкімат қайда қарап отыр. Әкімат енді қарап жатырмыз енді бәрін, не істейміз? Шешеміз десеңіз. Иә, шеше. Негізі бәрін шешеміз. Ол жағынан уайымдамаңыз. Әкім 4-ші камераға қарасын деп жатыр. Қалай ойнап шықты өз ролін? Жақсы, айбат ойнап шықты. Рахмет. Әкім шығам екен. Мен сіздерге сұрағым бар еді, бүгін ана қызымның туған күні еді. Дария Әділхан. Құттықтап жіберсеңіздер. Ол ұсыныс қой. Аты кім дедіңіз? Дария. Дария. Нешеге толып жатыр? Дария Амангелді қызы. Жасын сұрамайды қыздың нешеге толып жатыр деген несі? Дария Амангелді қызы. Сізді бүгінгі келіп жеткен туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Түнгі хабардың атынан сізге зор денсаулық, әйел бақытын тілейміз. Неге қарайсың маған өйтіп? Туған күніңізбен. Ой, рахмет сіздерге. Өнерге деген талпынысыма кәдімгідей не бердіңіз? Өнерден кеткім келіп қалды сізге қарап. Бақтан әкімге ұсынса барасыз ба? Әкімге ме? Жоқ. Әкім болмайсыз ба? Болғым келмейді.
Мүлдем. Келсе ше бир. Негизи жаңа апажуптар акым чыгат экен. Көп маселени ушуктырмай шешемди шешем, шешемди шешем мен. Эң жакшы акым экенсиз да? Шешүүгө дайын туратын ше баягы. Негизи бирок я шешүүгө дайын турам. Шешүүгө дайын туратын дегенибиз калай кетти? Любой проблема. Кудай сақтасын. Өздерің ой жаман. Басқа адамның ойын неғып бізде. Залда осы жерде отырған, студияда отырған көрермендерде сұрақ бар. Абдурахманның туған күні? 5 жас болып жатыр. 5? 5 жас. Ол баланың жасын сұрамайды. Абдурахман, 5 жасың құтты болсын, денің сау болсын. Абдурахманның құрметіне Алматы облысынан Еңнұр хабарласып тұр. Алло? Алло? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам, Еңнұр. Мен бақытты атаға немен сәлем жолдасам ба деп едім, мейраммен құттықтап. Рахмет. Еңнұр, жасың нешеде? Жасым 14-те. Ой, жаным сол. Даусың қырқышты болып тұр ғой. Менің балам мен жаста екен. Оят жібердім әлде. Бақытты немен сәлем жолдап берсе дегенмін ғой. Аха. Еңнұрға сәлем жолдап беріңізші. Еңнұр, саған сәлем жолдаймын. Қалайсың? Ертең жат, ұйықта. Ертең сабақтан қалып қалма Еңнұр, ұйықта. Ал? Жаңа қоныстың жалғасы бола ма? А, жаңа қоныстың жалғасы бола ма? Жаңа қоныстың жалғасы қазір басқа квартиранттар деген сериал түсіріп жатыр, ал жаңа қоныстың жалғасы болмайды ау. Ол жерде жоқсыз ба квартиранттарды? Бар. Квартиранттар деп жалғасқан екен ары қарай. Еңнұр, болды ма, сұрағың бітті ма? Жатамын. Ой, рахмет. Егер точно болмай ма, или өзіңіз түспейтін болғаннан кейін полный шешіп тастай салдыңыз ба? Өз түспейтін нәрсенің бәрі болмайды уже ол. Болмайды. Көрмеңдер біз. Калима дейтін актриса не жаман ойнайды ол, қарамаңдар. Өте нашар екен ол актриса. Бәрін жамандап тастаса. Жаңа әйелді сендер анекдот айттыңдар, бір анекдот есіме түсіп кетті. Болмайды ғой, рұқсат па? Иә, бір әйел айтып жатыр дейді, менің күйеуім сондай романтичный жігіт деп, машинасына жүректің суретін бүйтіп неғып тұрып салған ғой деген ғой, сөйтсе соны көріп айғайлап жылап жіберді ғой депті ғой. Машинасын сызып тұрып ба? Сызып тұрып жүрек салған едім. Сосын мен мына нәрсеге таңғаламын ше, мәке. Мысалы әйел адамдар үй кірсін тап таза болып тұрады ғой комната. Ер адамдардың машинасы тап таза болып тұрады да. Иә. Неге ер адамдардың комнатасы шашылып жатады да әйел адамдардың машинасы шашылып жатады? Білмеймін, әйел адамдардың машинасы шашылмайды. Ол әйел адамның өзіне байланысты шығар. Ол машинасы шашылып жатқан әйел адамның үйі де шашылып жатады. Оны Саматтан сұрап көрейік бізге. Көрермен бар екен хабарласқан. Алло? Аха, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз сәке? Мейрамдарыңызбен. Рахмет. Біздің де ма? Рахмет. Рахмет. Жақсы, айбат, өзіңіз қалай, мейрамдарыңызбен? Айбат. Рахмет. Бүгінгі Бақыт ханымның ойнаған рөлі ұнады ма сізге? Ой, жақсы, ұнады. Ол кісіні баяғыдан білеміз ғой, ол кісі. Қай кезден білесіз? Осы Бауыржан шоуы ашылғаннан бері. Бір жақсы бір есіңізде қалған рөлі бар ма? Құдағи бір портия деген. Құдағи бір портия. Еске түсіріп қайдағыны. Еске түсіріп қайдағыны. Еше, бақты бе, ұйықта шайын. Ұмы сенде, қайдағыны еске түсіріп. Енді ана әкімдік. Оңшы өне алмады. Қалай болды? Жақсы, айбат, әйел қауымын құттықтаймыз. Жоқ, сіздің түріңізге қарады да сразу өзгеріп кетті маған. Ашыланды. Люп паузымен кетті ғой. Рахмет сізге де. Жақсы, көп нәрсе еске түсті ау деймін. Аналарымызды, жеңгелерімізді бәрін шын жүректен құттықтаймыз. Хабарласқаныңызға рахмет. Бізде тағы да айта кетейік, тікелей байланысқа шығыңыздар деп бағдарламамыз соңында. Жоқ, Құдағи бір портия дегеннен шығады ғой. Негізгі осы театрлар бар, мысалы, әрбір театрдың өзінің бір есте қалып қойған сөздері бар еді, цитаталар. Мысалы, Құдағи бір портия бар, мысалы, Туканың кі бар, қандай еді, Ашшолпан дейтін бар, мысалы.
Сол бар, э? Сиздер де кандай барат? Боря го бизде. Өнөр курамдарында? Боря? А, боря бар. Сосын торт. Торт чокпаны. Торт чокпаны дейт. А, я, оразадагы. Ораза сайын один дома сыякты келип турат о. Я, сонда бир жыл сайын бир концерт көрүп атсаң да, ар бир тамашада аны бар да баяда. Қорқпағарында сысқасындамын дейтін. Мен осы ылғи бір сұрайын деп жүрмін да, Бауыржан Ибрагим ағамыздың ойнап жатқанда күл жүретін еді ғой. Көбінесе әбекең мен, импровизация сол кезде кетіп қалады сахнада. Үнемі импровизация ғой кісіде. Ол кісіде үнемі дайын тұрасың ғой. Алматы облысынан Қуаныш хабарлап жатыр екен. Үзіліс алатынсыз. Алло. Алло. Каринаң ұйқысы келді. Ал, Қуаныш келдің. Қуанышты боламыз қазір. Ортамызды қуанышқа толтыр. Ассалаумағалейкум. Не айттыңыз? Қуаныш келіп түсеміз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Мен Бақыт ханымды бүгінгі мейраммен құттықтай қояйын дегем. Рахмет, рахмет. Мейрамды осындай мейрамнан мейрамға жете беріңіздер. Әумин. Қалай бүгінгі ойыны көңіліңізден шықты ма? Бүгінгі мейрам, иә, болады енді. Ладен, өздерің қарайсыңдар ғой деп тұрған. А, Данияр Мырзаны да құттықтай қояйын деген, мейрамын, неде, жеңше мейрамын құттықтай қояйын деген. Ол кім, класқасың ба? Мадияр, Мадияр. Мадияр шығар? А, Мадияр Мырза, Мадияр Мырза, Мадияр Мырза. Және де, Ерболғанды десе. Нұрболған, Нұрболған братан тұтасы құттықтай мезе. Бір үйленбеген ғой ол. Үйленбеген дейді? Үш қызым кімдікі сонда десе. Рахмет, мен де құттықтатсыз ғой, есімім Қуаныш. Бәрін жатастырып бұлшы. Мен сана не просто... Мұна айтып оған ғой деген бағдарымын ғой мүшін десе. Бүгін қонақ тотқан Әбу Насыр ма десе. Мұйын ашып жібердік ау дейді. Айтып оған Қуаныш деп, ортамыз Қуанышқа толтырады қазір. Мұйын ашып жібердік ау дейді. Ой, мыналарыңды қой деді ғой. Ой, бір гүліп алдық, күлсен кәріге гүл дейді. Қайдан білдің кәрі екен? Мүмкін жас жігіт шығар. Жоқ, үйленбеген ғой дегені қалай кетті маған. Үш ай жігіт. Иә, мен егіз қыздарым туылған үш ай зырлағандығы айтайын. Енді түрің сондай болып тұрған шығар? Иә, түрің өте жас көрінеді. Бойдақтарға ұқсап кәдімгі әлі ескірмеген. А, рахмет, ол жағынан рахмет енді. Ол жағы бар еді деп қойсаң. Түркістан облысынан Гаухар хабарлап жатыр екен. Алло. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз. Баршаңызға қазақстандық әйелдерді мерекесімен құттықтаймын деп едім, Бақыт ханымды. Рахмет. Сізді де мерекеңізбен құттықтаймын. Өнеріңізге таңдымын. Шын жүректен құттықтаймын. Мейрамнан мейрамға жете беріңіз. Әумин. Бүгінгі ойыны қалай болды? Өте тамаша. Ой, рахмет. Жақсы әкім шығам екен. Әкімдікке сайлауға түссе дауыс бересіз бе? Жоқ. Тың-тың-тың. Бермейін деді ау. Ну, атыңыз кім дейді? Кім? Бар ма әлі бізде байланыста? Байланыста тұр ма? А, байланыста жоқ, үзіліп кетті бәсе. Бәсе, үзіліп кетті. Е, бізді тыңдап қалыппыз ғой дейді. Тыңдап, не қашан айтады деп отыр ғой мына жерде. Әйелдің жасын сұрамайды дейді да? Иә, содан айтай беріңіз. Сон неге сұрамайды екен соны? Әйел кісілер жасын айтқанға неге? Енді әйел адам қартайғысы келмейді ғой. Сондықтан үнемі жас болып жүргісі келеді. Қыздың жасы 18 дейтін. Иә, сол үнемі 18 жаста болғысы келеді. Содан кейін шығар деп ойлаймын. Негізі ол туралы ойламаппын. Бір кісі айтып еді да, қыздың жасын сұрамайды неге десем, мүмкін ол шынымен кемпір шығар деп. Сондықтан қыздар қай кезде болса да қыздың жасы 18 деген рас. Құлпырып жүре берді, өйткені жаңа айттық қой бағдарламамыздың басында, қыз бұл нәзіктіктің белгісі, символы, сұлулықтың, мейірімділіктің символы болғандықтан, енді сіздерді қай уақытта болса да, қай жаста болса да сіздерге тек қана амандық, саулық тілейміз. Құлпырып жүре беріңіз, бүгін қуаныштымыз. Сізге тағы құттықтауымыз бар. Алматы қаласынан Нұрдәулет хабарласып отыр екен. Нұрдәулет, Нұрдәулет, ал тақпақты айта, ол басқа. Нұрдәулет. Ау, ау. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен... Ар жақта теледидардың дауысын басып қойып, бізбен сөйлесе бер. Аха, жарайды. Аха.
Мен осы қойылым туралы 100 балл беремін. Беретін едім. Қалғанына 1000 балл беретін. Қалай қалай? Қойылымға 100 балл беремін. Өзім ойымша, мен ойымша. 100 балл беремін дейді. Рахмет. Бақыт ханымға 100 балл, біздерге 1000 балл беріп отыр екен. Енді айта салайын. Мерекемен құттықтайсың ба бүгін? Иә. Кімді? Өзімнің анамды. Так. Әжемді. Және қалған. Қалғандарын да. Жақсы, рахмет. Отбасыңа аманшылық тілеймін. Аман бол, дені сау болсын. Ендеше, бүгін бізге керемет эфирге осындай күлкі сыйлаған, керемет күшті кеш сыйлаған, көңіл сыйлаған Бақыт ханымға қошеметтеріңіз. Гүл шоқтары түрлі хабардың атынан қош келдіңіз деп. Қанчадан жинадыңдар десе. Көктемде құлпырып жүре беріңіз. Оны айтсақ қазір қырылып қаламыз тағы да десе. Қазақ елінің гүлдері. Рахмет сізге бағдарламамызға келіп, жаңалықтарыңызбен бөлісіп, бүгінгі бағдарламамызды гүл қып, әдемілеп ойнап бергеніңіз үшін. Енді барша көрермендерге айтарымыз, түннен түгел шығайық. Аман болыңыздар, барша қыздарды мерекелеріңмен шын жүректен құттықтаймыз. Ұйқы тыныш болсын, көріскенше күн жақсы. Жұмағымыздың кілті болған аналар, әрқашан аман болыңыздар. Ендеше алмастан керемет бір ән болсын. Кеттік. Давай кинодағыдай қызыл көйлегің мені алдасын, ей мені арбасын. Я режиссер кино, қолымда гүл вина. Сен только взглядом мені позаби. Әдемі, неткен әдемі, сүйгім келеді, ай келеді. Красный цвет. Сенімен крепко пьян, пьян тобою я, пьян тобою я. Қызыл ернің мой дурман, ранит сердце твой обман. Море, море, ран, сезім болса ұдаған. Әдемі, неткен әдемі, сүйгім келеді, ай келеді, красный цвет. We'll be right back.